Бір ана бір қыз келіншек бүйтіп не істеп қойған да, бір Дуся. осындай нәрсеге бір әдемі қойып қойған, бір қызды бүйтіп орап қойған да, бір көйлек кигізіп ше, орап қойған. Маған айтады осы. Ойыншық па? Иә, ойыншық маған. Мен қаяқтан білейін? Жоқ қой, ондай арам ой жоқ қой. Давай сүйемін Иә. дедім, бүйтіп деп сүйіп жатсам, бүйтіп мына артқа артқа қаратса. Ё-моё! Главный, мен ондай ой болған жоқ менде, главный ниетім сол болған негізі. Ё, Сампо точно білген жоқсың сен. Е, билеп тұр эле. Бля, сен спорға жаман ойнайсың ғой, обычно сен спор жеңіліп қалғансың ғой примерно. А? Жоқ, просто әңгіменің арасында кетті да осындай. Кім жасады оны? Ё-моё, қате болған. Е, бір әйел ше, Молдавия ма, Молдавияның әйелі істеп қойшы, айтпасын. Молдавия, иә, иә. Жестко істепті ғой саған. Е, оны еще мен ғана емес, онда бүкіл Сардор сүйген, бәрі сүйген оны, мен ғана емес. Оған қуанамын мен. Хорошо, что мен мына өмірде оны сүйген мен ғана емес, бәрі сүйген оны, Сардор сүйген. Ол игрушкамен ол әйел не істегенін құдай біледі ғой. Ой, не бірдеңе істеген. А? Иә. Не істеген? Ё-моё. Ай, блин. Енді Қадір сүйсе, әдемі болады енді. Ал мен Вероникамен келіше албайм. Вероникамен сразу урушуп кетем мен. Сөгүшүп кеттим эки жолу өткөндө. Е, просто Вероника главный деген кісі ме ғана? Жоқ, ниетім түзу болды да, главный ше, оған шүкір деймін әйтеуір, главный ниетім түзу. Е, главный не емес қой, андай живой емес Главное, қой. короче, білмей Иә. қалдым дейсің ғой, байқамай қалдым, байқамай қалдым. Байка, байка. Айдар, Аллах ұстатқа. Ладно, ладно, ниеті түзу ғой тұр, байқамай қалды ғой, главное. Все, хорошо, не істейміз онда, жігіттер? Ким менен ойнойсуң? Мен бир бир